Ең алғашқы бағдарламамызды осы ұйқым келмейдінің осы Келінжанның ұжымымен ашқанбыз, Мәдібекпен. Иә, Қылышбек келген бізге. Иә. Нартай мен Рүстем. Иә, бізге негізі сол кезде айтқан Назар ғой. А, Назар. Мен Рүстем, иә. А, иә, дұрыс. Сол кезде айтқанда біз 5-ші маусымды бастадық деп. Қалай болды? 5-ші маусым қалай түсірілімі бітті, иә? Я Құдайға шүкір түсірілімі бітті. Көрерменге қатты қызық. Сол туралы қалай болады? Не қызық? Енді қазір енді мен ашып айтқаным дұрыс болмайын шығар, себебі бұл деген интрига болу керек. Себебі көрермен оны күтіп отырғаннан кейін, оны қазір айтып қойсам, қызығы бәрі кетіп қалады. Сондықтан да 5-ші сезонда мына 42-те басталады. Сонда өздері көріп, өздері таң қалсын. Енді осы жолы 20 әлде 25 серия болады. Оның алдында 40 серия болды ғой 4-ші сезонда. Міне, енді бұл шын айтса Келінжан телехикаясы, ол халықтың сұранысы бойынша түсіріліп жатқан түсірілім ғой. Бірақ та бар ғой, шын айтсам, қажытып жіберді. Мен актриса ретінде қажытып жіберді. Себебі аяқ астынан сценарий жазылады, аяқ астынан рөл береді, бәрі аяқ астынан, бәрі аяқ астынан. Сонан кейін мынау бүкіл телеарналарда келін жан, келін келіп, келін бірдеңе, келін анандай, одан басқа не проблема жоқ па осы Қазмедиада? Қазақстанда келіннен басқа, содан аса алмай қалдық қой. Енді өзге продюсерлер... Сонан кейін не, әлде сол сценаристердің фантазиясы жоқ қой. Әлде ақша қуыма бұл. Түсіндім. Сол дұрыс емес. Ол халықтың сұранысы ғой. Жоқ, енді халық деген немене, 7 келін, 8 келін, 1 келін, сол сұрай береді дейсің ба? Негізі Нелу ханымның сөзін жаны бар. Бір келін жан шықты ма? Трендте. Бұл басқалар қайталама көрек. Енді басқаларда соның сән... Сол актерларды, мысалы мені, сонан кейін бірнеше шақырды. Енен ойнаңыздаш, айналайындар, қойындар дедім. Басқа арналар. Мен Келінжанда, Хабар арнасында образ жасадым. Күлімхан апаның сол жетет дедім. Бәріне де қызығы, кішкене мен көңіліме келеді. Мен қанша спектакльдерім бар, қанша жасалған образдар бар. Бірақ елдің алдында мен Күлімхан апа болып қалдым. Мен осы әлі бірінші сезонда осыдан 5 жыл бұрын ба, 6 жыл бұрын ба, Бақанасқа барып түсірдік қой дейін. Сонда режиссер Ернар мені көрді, енді ол кезде кепка деген кингвенді, спортивный кинг барасында. Ішінен ойлап қалды ау деймін, нағыз ойнай ма, қалай кемпірді ойнайды. Сонан кейін... Бұлай бардыңыз ғой, пример. А, ойбай, өтіп көрді. Жоқ. Бұл Түркістан театрындағы бөрте... Бөртен, алдыңыз. Бұл жерде де ойнаймыз ғой. Сол кезде апаларым есіме түсті. Енді жина... Мен сонан кейін бір сөзімін екінші сөз шыға береді. Гүлнұр Мамасариповға, сценаристке, продюсерге айттым. Осы неге біздің апаларымызды, енелерімізді біз жексұрынғылық көрсетеміз? Ұрысқақ сонда, иә? Болмашы жерге араласып кетеді, баласын мен қызы келінің ортасына түсет. Не көрінді соншама? Біздің аналар өте дана, ақылды, сабырлы. Сонан кейін әр қайсының үйін, қазір сіздерден сұрайыншы, апаларыңыз естеріңізге түсірсеңіздер, апаларыңыз қалай сағынасыздар. Біздің апамыз осында еді, аппақ еді, ақылды еді, сабырлы еді, дана еді дейді. Лейла ханым, сізде дана ене болып отырсыз негізі күлімді. Жақсы. Мен әдейі сондай образ создавать еттім. Әдемі алып шыққан бір, өте сәт шыққан, оны бағаны бізден бұрын қаншама шеберлері беріп тастады ғой негізі. Біз көрімен ретінде беріп жатқанымыз бағаны. Негізі бізде бір спойлер болып кетуі мүмкін көрімендер. Жақында ғана бір әлеуметтік желіде бір бейнеге мен тап болдым. Соны бір көріп жіберейікші, берсеңіздер. Жақсы әртіс Рүстем. Мәссә. Енді қараңыз, бұл жерде көрерменді сұрақ өте көп болып түсініп отырмыз. Бұл интрига үшін, бұл енді промо. Бірінші кезекте енді келіні енесінің
Атын атап. Атын атап жатыр бірінші. Және атты. Сонымен не болды? Сіз сол кезде атамасыз ба? Ол түс. А, болды. Түсі ғой. А, түсте неше түрлі дүние көре бересің ғой. Мен солай ойладым. Қолыңа армандаған анау Күлімхан деп атай алмайды ғой өмірде. Соның түсінде ең болмаса түсінде атап қалайын деген ғой анау. Негізі бірақ түсірілімнің соңынан дейін болдыңыз, иә? Соңына дейін болған жоқпын, мен кетіп қалдым. Бәрі дұрыс па? Бәрі дұрыс. Бәрі шүкір. А, өз рөліңізді ойнадыңыз да, ары қарай сіздің рөлдеріңіз болған. Да, бірақ бір екі күн қалған кезде мен кетіп қалдым, себебі Астанада мен шаруаларым өте көп болды. Жұмысым көп болды, сонан кейін уақыт өткізбей мен кетіп қалдым. Екі ай күттік қой мысалы, бізге білеміз, уақытыңыз өте тығыз екен.